Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер, бірінші қарағандар арнасының эфирінде жаңалықтар, студияда Арман Кенжебек. Алдымен әдеттегідей аңдатпаға шолу жасайық. Пришахтинскіде жарты жыл бұрын жаңа пәтерге кірген тұрғындар суық баспананы паналауға мәжбүр. Жаңа үйде неге жылу тұрақсыз? Апелляциялық сот ланкестік жөнінде жалған ақпарат таратқан үшін сотталған физика пәнінің мұғалімі Юрий Пакқа шығарылған үкімді өзгеріссіз қалдырды. Прокурорлар азаматтарға жалған және провокациялық ақпараттарды таратуға жол бермеуге шақыруда. Отдельным гражданам в некоторых интернет-сайтах распространяется сведения по уголовному делу по Юрию Дмитриевичу. Қарағанды облысының әкімі Германия мен Молдовия елшілерін қабылдады. Толығырақ бүгінгі топтамада. Маңызды жаңалықтардан бастайық. Тәуелсіздігіміздің 25 жылдығына орай ұйымдастырылып жатқан 25 жұлдызды күн акциясы аясында бірқатар іс-шаралар жалғасын табуда. Бүгінгі күн ядролық қарусыз әлем тақырыбына арналмақ. Семей ядролық полигоны жабылғалы арада 25 жыл өтсе де, оның қасіретін әлі ешкім ұмыта қойған жоқ. Қарағандылық Кәріпбек Күйіковте сынақтың зардабынан талай тауқымет тартқандардың бірі. Өткен күннің жаңғырығы тарих беттерінде өшпес із қалдырды. 500 мың адам жапа шекті. Жылдам тараған радиация полигон аумағында тұрған тағы 1,5 миллион адамға зиянын тигізді. Семей полигонында 40 жыл бойы жалпы саны 456 сынақ өткізілді. Бұл сұмдықты тоқтату еліміз егеменді ел болған сәтте қабылданған ең маңызды шешім еді. Бүгінде қазақ елінің бұл бастамасын бүкіл әлем қолдады. Кәріпбек Күйіков ядролық сынақтың зардабын тартқан жандардың бірі, халықаралық ядролық қаруға қарсы қозғалыс белсендісі, қазақстандық суретші. Бүгінде Америка, Жапония және Европа галереяларында қылқалам шеберін көптеген суреттері қойылған. Оның шығармашылығының басты тақырыбы негізінен адамзатқа қауіп төндіретін ядролық қарумен байланысты. Указом нашего президента был закрыт самый мощный. Сутегі бомбасын жасаған адам Нобель сыйлығын еленген болатын. Ал біздің президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы әлемдегі қуатты қарудан бас тартып, Семей полигоны жабу туралы жарлыққа қол қойды. Өкінішке қарай, осынау ядролық сынақ біздің бастан өткен тәжірибеміз. Оны біз басқаларға айта аламыз. Сонымен бірге біздің ядролық қаруға қарсы тұрып қана қоймай, әлемді өзгертуге де шамамыз жетеді. Тағдырдың еншісіне берген ауыр сынағына мойынсынбай, шығармашылық пен қоғамдық жұмысты қатар алып жүрген суретшінің төзімділігі, өмірге деген құштарлығы мен күрескерлік мінезіне қарап, қол-аяғы бүтін адамның өзі көп ғибрат алады. Суретші көзбен көргенін қылқалам көмегімен жеткізеді, бірақ қолсыз туылғандықтан қылқаламды аузына тістеп сурет салады. Бүгінгі күні ол ядролық қарудан бас тартуды әлемге насихаттайтын атом жобасына атсалысып жүр. Цель наша это как можно больше привлечь. Біздің негізгі мақсатымыз кем дегенде 1 миллион дауыс жинау, ядролық қаруға толығымен тыйым салуға жет. Себебі бүгінде терроризм деген үлкен қауіп бар. Ядролық қару солардың қолына тисе, адамзат тағы бір трагедияға тап болуы әбден мүмкін. Сондықтан біз барынша көп қол жинап, Солтүстік Корея, Үндістан сияқты ядролық қаруды ұстап отырған мемлекет басшыларына үндеу тастауымыз қажет. Олар ядролық қаруымыз болса, ықпалды әрі күшті боламыз деп ойлайды. Алайда ол дұрыс емес. Ядролық қару болмаса, адам баласы әлділер мен әлсіздерге бөлінбейді. Бәрі бірдей тең дәрежеде өмір сүреді. Біздің негізгі мақсатымыз осы. Бүгінде Қазақстан жаһандық ядролық қарусыз әлем қозғалысының көшбасшысына айналды. Еліміздің ұсынысымен бүгін жер жүзі 29 тамызды халықаралық ядролық сынаққа қарсы іс-қимыл күні ретінде қабылдады. Бұл Қазақстанның бейбіт бастамалары жер бетіндегі барша елдердің мүдделеріне сай келетінін және олардың қолдайтындығын көрсетеді. Айнұр Бекжанқызы, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Пришахтинскіде халық осыдан жарты жыл бұрын қоныстанған жаңа баспаналарынан жаппай көшіп жатыр. Өйткені 80-ге жуық отбасы қақаған аязда пәтерлерде үсіп қаламыз ба деп қорқады. Бір қызығы кінә жылу жүйесінен емес, баспанадағы құбырлар ысып тұрса да үйдегі температура 10 градустан аспайды екен. Ал үш бірдей көп қабатты тұрғын үйді қабылдап алған Қазақстан ипотекалық компаниясы олқылықтардың барын жоққа шығармайды. Мына жақтың бәрі суы кіріп кетті. Суық тиіп, бірінен соң бірі ауруханаға түскен қос бүлдіршіннің әкесі Айдос Жанұзақовта денсаулығына байланысты демалыста жүргенін айтады. Құбырлары ысып тұрғанмен су жаңа баспаналар жылынбай қойды дейді. Пәтер қабырғалары ылғалданғаннан бұрын әлден сөгіле бастапты сөзінше. Бәріміз бір бөлмеде обогревательмен отырмыз. Мұның батарейдің бәрі ыстық болғанымен
түнде и күндіз воздухын шығарамыз. Неге екен білмеймін. КСК-ны бағы шақырттық, бәрі қарады, все нормально дейді. Пришахтинск ықшамауданындағы үш тұрғын үйдің қолданысқа берілгеніне бір жылда толмаған. Бірақ жаңа пәтерлер алғашқы қарға да шыдас бермей, бүлініп жатыр деп халық ашулы. Аяз түссе, есік терезелері қырауланатын пәтерлерден жұрт көшіп кетуге мәжбүр. 5 этажда кейбір үйлерде мысалы үйлерде адамдар жоқ. Олар дейткені бәрі көшіп кетті мысалы. Әсіресе 5-ші қабатта тұратын адамдарға қиын, өйткені шатырда жиналған қар дұрыс жабылмаған желдеткіш арқылы пәтерлерге еріп түседі екен. Олардың қабырғалары қазір плесень, су болып жатыр. Кеп-кеп-кеппей жатыр. Тұрғын үйлерді қабылдап алған Қазақстан ипотекалық компаниясы олқылықтардың барын жасырмайды. Тіпті Қарағанды облысында 5 нысанның құрылысын жүргізген компания аймақтан осымен екінші шағымның түскенін айтады. Ал шыққан кемшіліктер 2 аптаның ішінде жойыладымыз. Жазбаша түрде шағым түскеннен кейін аталмыш тұрғын үйге құрылыс компаниясымен бірге бас сұқтық. Не жасау, қандай олқылықтарды жөндеу керектігін білу үшін шағын тексеріс жүргіздік. Жұмыстарына салғырт қараған мердігерлер кеткен кем-кетікті кепілдік мерзім аясында өз қаржыларына жөндеп беретін болды. Құрылысшылар қалпына келтіру жұмыстарына бүгіннен кірісіпті. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда лаңкестік жөнінде жалған ақпарат таратқан үшін сотталған Юрий Пакқа қатысты үкім күшінде қалды. Күні кеше ғана өткен апелляциялық сот отырысының алқа билер төрағасы бірінші инстанция үкімін заңды және негізге сай деп тапты. Алайда педагог бұл іске өзінің қатысы жоқтығын айтады. Сотталушының туыстары апелляциялық сот шешімімен келіспейміз дейді. Енді олар жоғарғы сотқа кассациялық шағым бермекші. Облыстық соттың отырыс залында бүгін ине шаншар жер жоқ. Қоғамдық резонанс тудырған Юрий Пакқа қатысты апелляциялық соттың шешімін тыңдауға және мұғалімді қолдауға келгендердің қарасы қалың болды. Жиылған жұртшылықпен қатар тілшілер қауымы да сот шешімін тағатсыздана күтіп тұрды. Ал Қарағанды облыстық сотының судьясы Рашид Нұрмағанбетов Юрий Пакты кінәлі деп таныған апелляциялық үкімді жария етті. На основании изложенного и руководства статьями 2016 жылы 3 қазанда Қарағанды облысы Қазыбек би аудандық соты шығарған үкім өзгерісіз қалсын. Адвокат пен сотталушы Юрий Пактың апелляциялық шағымы қанағаттандырылмайды. Сот Юрий Пактың қорғаушысының дәйектерін үкімді өзгертуге жеткіліксіз деп тапты. Үкім жарияланған күннен бастап күшіне енеді. Жаза мерзімі сотталушы қамауға алынған 2016 жылдың 3 қазанынан бастап есептеледі. Сот шағымды 2 отырыста қарады. Бұл отырысқа Пактың жақтастары мен журналистер ғана емес, Қазақстандық адам құқығы бюросының өкілі де қатысты. Жарыссөз кезінде Пак айыпты мойындаған жоқ. Қорғаушы Сергей Ким істе қылмыс құрамы жоқ болғандықтан соттан Пакты ақтауды сұрады. Сондай-ақ бұл істе куәгер болған Кузнецов қатысты шешім жарияланды. Ол тергеу барысында өзінің алғашқы түсініктемесін өзгертіп, екінші рет басқа түсініктеме берген. Сот төрағасының аузынан шыққан үкімнің өзгеріссіз қалғанын естіген кезде Юрий Пактың жұбайы Ольга Пак көз жасына ерік берді. Тілшілермен сұхбаттасу барысында Ольга Пак жоғарғы сотқа дейін шағымданатынын айта келе, атышулы іс барысында отбасына қолдау көрсеткен барлық қазақстандықтарға алғысын білдірді. Поддержка, которая оказывается, маған қолдау білдірген адамдарға қарап, бұл өмірде жақсы азаматтардың көп екенін айтқым келеді. Барлығы да әділеттіліктің орнағанын қалайды. Бұлар маған әрі қарайда күресуіме күш береді. Сот шешімі шыққаннан кейін облыстық прокуратурада баспасөз конференциясы ұйымдастырылды. Аймақ прокурорының орынбасары Әспен би Жарылғасов сот үкіміне қатысты түсініктеме берді. Мемлекеттік айыптаушының айтуынша, сотталушының кінәсі бірінші инстанцияда, апелляциялық сотта да дәлелденген. Қоғамдық қауіп дәрежесі бойынша аталған қылмыс заң тұрғысында ауыр қылмыстар санатына жатады және ол үшін 6 жылға дейін бас бостандығынан айыру түріндегі жаза қарастырылған. Сот айыпталушының кәмелетке толмаған 2 баласының бар екенін және жазаны ауырлататын мән-жайлардың жоқтығын ескере отырып, 2 жылға бас бостандығынан айыру жазасын тағайындаған үкімді өзгеріссіз қалдырды. Соңғы ДВД-ға түскен қоңырауда дауыс жазылып алынған. Ол бойынша сараптама тағайындалды. Сараптаманың қорытындысы бойынша сол дауыстың Пакқа тиесілі екені түгелімен өзінің дәлелін тапты. Мамандар қоңыраудың түскенін, қоңыраудың болғанын барлық өзінің сатысымен техниктер бізге жауаптар берді, сараптамалар өткізді.
Осындай дәлелдермен істің нәтижесі шығып отыр. Юрий Пакысы үлкен қоғамдық резонанс тудырды. Оның айыпсыз екеніне сенімді қазақстандықтар 2 жылға сотталған қарағандылық мұғалімге қолдау білдіріп петицияға қол қоюда. Онда жазалау үкімі шыққан физика пәнінің оқытушысы Юрий Пактың ісін қайта қарау сұралған болатын. Меруерт Толкиева, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Аймағымызда ономастикалық атауларды өзгертуге байланысты іс-шаралар атқарылуда. Алайда қаламызда биылғы жылы әзірге қоғамдық тыңдаулар өткізілген жоқ. Сонымен қатар өңірдегі мемлекеттік қызметкерлердің 0,5% ғана қазақ тілін жоғары деңгейде меңгерген. Оған қоса Қарағандыда тиісті саланы басқарып отырғандардың өздері мемлекеттік тілді білмейді. Сәулет құрылыс басқармасы сияқты кейбір мемлекеттік органдардың өзінде тілді оқыту жұмыстары атқарылмаған. Осы және басқа да мәселелер облыс әкімдігінде өткен жиында қарастырылды. Облыстық тілдерді дамыту басқармасы басшысының пікірінше, ұлт бірлігін нығайтудың басты факторы негізінде мемлекеттік тілді кең ауқымда пайдалану қажет. 2017 жылы қазақ тілін өңірдегі ересек тұрғындардың 80% білуі тиіс. Өңірде 6 оқыту орталығы, 8 оқыту курсы бар. Облыстық этномәдени бірлестіктердің 20 өкілі мемлекеттік тілде оқып жатыр. Биылғы жылы 6,500-нан астам адам қазтестің тестілеуіне өткен. 2013 жылдан бастап өткізілген қазтестің нәтижесі бойынша мемлекеттік қызметкерлердің 0,5% ғана жоғары деңгейде меңгерген. Резурс және жазған қалаларда келісінше оқумен қамтылғандар саны азайып кеткен. Өзге ұлт өкілдері басым келетін аса қарқынды аудандарында мемлекеттік тілді оқытуға биылғы жылы мүлдем қаржы бөлінбеген. Облыстық бағдарламалардың ішінде мемлекеттік тілді оқыту жұмысы мемлекеттік сәулет құрылыс бақылау басқармасында қолға алынбаған. Сондай ақ басқа да басқармалар басшылары тарапынан оқытумен қамтылған қатысушыларға бақылауды күшейту қажет деп санаймыз. Ағылшын тілін аймағымызда 6%-нан астам халық меңгерген, 4%-ға жуық тұрғын үш тілді игерген. Облыс бойынша 770 миллион теңгеге жуық бөлінген қаржының 469 миллион теңгенің астамы қазақ тіліндегі материалдар жариялауға арналған. Ал көшедегі көрнекі ақпарат құралдарында 3000-нан астам заңбұзушылық анықталып, қалпына келтірілді. Бұқар Жырау ауданы мен Теміртау қаласы өткен 3 жыл ішінде тіл мәселесін бір рет те қарамаған. Қаражал қаласы мен Абай ауданы әкім аппараты да жиындарында бұл мәселені жиі қарауы қажет. Сондай-ақ шетелден көшіп келген қандастардың қоғамдық ортада және мемлекеттік тілді білмейтін басшылар мен тілдік қарым-қатынасы түрлі қиындықтар тудыруда. Қала аудан әкімі мемлекеттік тіл саясатын жүзеге асыру барысын тұрақты түрде әкімдетті әкімдіктер отырысындарда аппараттық жиналыстарында қаралуын қамтамасыз етсін. Барлығы мемлекеттік тілді көпшіліктің кеңінен қолданылған бағытталған мемлекеттік мемлекеттік тапсырыс үлесін 10%-қа жеткізуді қамтамасыз етсін. Ресми іс-шаралар, түрлі жиындар өткізетін залдардың ілеспе аударма жасауы қажетті техникалық құрал-жабдықтары төмен деңгейде немесе мүлдем қамтылмаған. Басқарманың тапсырысына сәйкес мемлекеттік бұқаралық ақпарат құралдарындағы қазақ тілінде контенттің үлесін 2017 жылға қарай 62%-ға арттыру көзделген. Қаражал, Теміртау, Қарағанды, Приозерск, Саран қалалары мен Абай, Осакаров, Бұқар Жырау аудандарының тілді меңгеруі мардымсыз күйде. Басқарма тілдерді дамыту мемлекеттік бағдарламасын алдағы 2019 жылға дейін жоспарын әзірлеген. Енді ол жоспар жергілікті атқарушы органдардың қаржы бөлуіне байланысты орындалмақ. Жаңабек Наров, Жасұлан Мақұлбеков, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Қарағандыда зорлық-зомбылыққа қарсы 16 күн атты акция өткізілуде. Ауқымды шаралардың бірі Мир Добра кризистік орталығында ұйымдастырылды. Мұнда Ішкі істер департаментінің инспекторлары мен отбасы және әйелдер істері жөніндегі комиссия мүшелері тағдырдың қиын сынағына тап болған тұрғындармен кездесу өткізді. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Қарағанды облысында отбасылық зорлық-зомбылыққа ұшыраған нәзік жандылардың саны азаймай тұр. Алайда зардап шеккендердің жарысына жуығы ғана полицияға шағым түсіреді. Валентина Тактаева кезінде қиындыққа тап болып, кризистік орталыққа жүгінген. Бүгінде аталмыш ұйым арқылы жұмыс тауып, бір бөлмелі пәтер кезегінде де тұрғандығын айтады. Не центр помог, то что вот я действительно. Маған бұл кризистік орталық көп көмектесті. Жұмыс тауып аяғыма тұрдым. 10 соттық жер көлемінде маған бөліп берді. Аталмыш акцияларға мен үнемі қатысып отырамын. Орталық арқылы психологтық кеңес пен медициналық тексерістен де өттім.
Бүгінде әйел құқығын қорғауға арналған бірқатар заңдар енгізілген. Мәселен, 2009 жылы 4 желтоқсанда қабылданған тұрмыстық зорлық-зомбылық профилактикасы туралы Қазақстан Республикасының заңы, 2006-2016 жылдарға арналған Қазақстан Республикасындағы гендерлік теңдік стратегиясында атап өтсе болады. Бұл құжатта отбасылы әйелдердің мәртебесін көтеруге байланысты көптеген мәселелер қарастырылған. Оның жеке тарауы қоғамдық зорлық-зомбылықты болдырмауға арналған. Шаһарымыздағы Мирдобра кризистік орталығы да барынша жұмыс жүргізуде. Өткен жылға қарағанда аталмыш орталыққа жүгінушілер саны 22%-ға азайған, дейді заң қызметкерлері. 2009 жылғы заң бойынша енді бір айдың ішінде апта сайын учаскелік полиция шағымданған адамдардың үйлерін тексеріп жүреді. Мұндағы басты мақсат нәзік жандылардың қорықпай заң қызметкерлеріне жүгінулерінде жатыр. Бүгінде аталмыш заң енгізілгеннен кейін бізге әйел адамдар жиі хабарласатын болды. Мирдобра кризистік орталығында өткен кездесу барысында заң қызметкерлері жапа шеккен адамдарға кеңес берді. Олардың сауалдарына жауап беріп, құқықтарын түсіндірді және қажетті көмекте ұсынған болатын. Айнұр Бекжанқызы, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Әлеуметтік медициналық сақтандыру фондының құрылуы арқылы емделуші өз денсаулығы мен ақшасына алаңдамауына әбден болады. Бұл жайлы қарағандылықтарға медицина колледжінің студенттері айтып берді. Медициналық сақтандыру шығынның артық өсуіне жол бермейтін жобалардың бірі. Ауыр дертке шалдыққан адамдардың бағасы удай дәрілерді сатып алу мен қымбат клиникаларда емделуге қалтасы көтере бермейді. Мұндай қызметтер әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі есебінен қаржыландырылады. Қазақстанға міндетті медициналық сақтандыру жүйесін енгізу арқылы адамдардың денсаулығын жақсартып қана қоймай, ем-домға ақшаны тиімді жұмсауға көмектесеміз, дейді еріктілер. Вы получите бесплатные лекарственные медицина колледжінің студенттері міндетті медициналық сақтандыру жүйесі жайлы қала тұрғындарын барынша насихаттап жатыр. Бұл сақтандыру жүйесі арқылы емделушілер қол жетімді емдеу ала алады. Медициналық сақтандырудан фондтың есебіне қаражат 2018 жылдың қаңтар айынан бастап жүргізіледі. Пришахтинск қаласының мәдениет сарайында бірінші мәрте жұлдызды әлем атты хореографиялық байқау өтті. Аталмыш сайыстың ерекшелігі мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған білім мекемелерінен келген жас жеткіншектер өз өнерлерін ортаға салды. Байқауға 600-ден астам бала қатысып, мадақтау қағаздармен, естелік сыйлықтармен еншіленді. Шахтинск қаласының тұрғындары үшін бұндай көлемдегі хореографиялық байқау бірінші мәрте өткізілгенмен қатысушылар тыңғылықты дайындықпен келгендіктерін көрсетті. Аталмыш сайысқа би өнерінен хабары бар кез келген ұйым қалыс қалмай қатысуға мүмкіндік алды. Мәдениет үйінің қызметкерлері байқауға қатысатын 20-ға жуық топ 46 би дайындап келгендігін айтып кетті. Конкурс өткізілді Жұлдызды әлем атты байқаудың басты ерекшелігі. Мұнда жас мүмкіндіктері шектеулі балаларға дейін қатысып өзендерін көрсетуде. Барлығы 18 бар қатысуда, 18 топ өзендерін көрсетуде, 46 номер болады. Байқау қатысушылардың жас ерекшеліктеріне сай бірнеше санат бойынша өтті. Әділ қазылар үздіктерді анықтап алып, 1000-нан оза шапқандарын марапаттады. Айта кетерлік тағы бір ерекшелігі қалалық болып жарияланған байқау облыстық деңгейде жалғасын тапты. Көрермен көзайымын айналған Дилназ бұрын-соңды сахна төріне жиі шығып, жүлделі орындар алып жүрсе де, қобалжып тұрған жасыра алмады. Мен Степ тобы Алтын Батырда 3 ай қатысып жүрмін. Степ маған ұнайды. Осы уақытта Астанада, бәйтерек жерлерінде биледім. Көп бірінші орын алды. Жұлдызды әлем хореографиялық байқауы алдағы уақытта да жалғасын табатын болады деп сендірді ұйымдастырушылар. Тіпті дәстүрге айналдырып, бұдан да ауқымды етіп өткізетіндігін айтып кетті. Аяжан Ералықызы, Жасұлан Мақұлбеков, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Тәуелсіздіктің 25 жылдығына орай қазан айынан бастап 1990-ның 16-сына дейін Бұқар Жыра ауданында ауылдық округтер апта сайын мәдениет күндерін өткізеді. Іс-шара аясында аудан орталығы Ботақара кентінде қолөнер шеберлерінің көрмесі және жайдарман мен эстафета ұйымдастырылды. Тақырыпты тілшіміз толықтырады.
Ботақара кентіндегі алғыс атты эстафетаға ауылдық округтерден командалар келген. Шара аясында тоғызқұмалақ футбол және жайдарман ойындары өткізілді. Жайдарманға аудандық жастар бөлімі ұйытқы болып, ауылдық мектептердің арасында ұйымдастырылды. Онда 5 команда алғашқы ойын кезеңдері бойынша сайысты. Ақберен командасы Керней ауылдық орта мектебінен келген. Жақсыбала Күрдебай жас педагог маман. Ақберен командасының ойыншысы. Аталмыш топ бұл жолы да бірнеше әзілсіқақ нөмірлерін дайындап келіпті. Таныстыру, өзімізді яғни таныстырамыз. Содан кейін бұнда топ басшыларының сайысы болады. Үйге берілген тапсырма осының бәрін команда болып айтамыз. Біз мұнда оқушылар мен оқытушылардың арасында командамыз. Яғни жартысы оқушылар болса, жартысы ұстаздар. Сонымен қатар эстафета барысында ауылдық округтердің спортшылары футбол ойнады. Футболға негізінен мемлекеттік қызметкерлер қатысқан. Алмас Аяпбергенов, Ботақара кенті әкімінің орынбасары, Ботақара футбол командасының ойыншысы. Аудандық жартылай финалда 4 команда қалған. Желтоқсанда тәуелсіздік мерекесіндегі ақтық финалда жеңімпаз топ өнер көрсетпек. Среди сельских округов, посвященные Дню независимости. Тәуелсіздіктің 25 жылдық мерейтойына орай ауылдық округтер арасында футбол ойыны өтіп жатыр. Бізде басында барлық ауылдық округтер қатысқан. Қазір іріктеліп 4 команда қалдық. Әрине жеңіске жетуге тырысамыз. Тәуелсіздіктің мерейтойына орай мерекелік шара желтоқсанның 16-сына дейін жалғаспақ. Мейрам аясында бірнеше өнер түрлері және спорттық ойындар өткізу жоспарланған. Жаңабек Нарып, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Арнамызға келіп түскен айшықты ақпараттар легі міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде қайта жүздескенше. Аман сау болыңыздар.